ойлайсың, саған стақыт сұқты. Әріптестер, кешіккен үшін кешірім сұрайын. Өздерің түсінерсіздер білім департаменті. Айның қайсарымызды сіздер бастадыңыздар ма? Жоқ, сіздікі отырмыз. Ал енді бәрі мен ойлағандай болды. Бұл тарихи тақырыптағы театр байқауы. Өте маңызды. Аңсар Байбекұлы, кешіріңіз. Бірақ сіздің сөзіңізді жерге тастамаймыз, дей тұрғанмен қазір жыл соңы. Бұл қойылымға қатысатын балалар 10-11 сынып оқушылары. Қазір енді ұбыты, емтихан, ол қалай болады екен? Айлин, сіздің қарсылығыңызды түсінем. Бірақ білім департаментінде не естігенімді, одан қала берді, кімнен естігенімді білсеңіз. Жоқ. Біз міндетті түрде бірінші орын алуымыз керек. Мектебіміздің абыройы сынға түсіп тұр. Онда өте маңызды екен. Еділ Асқарұлы, өте маңызды. Бұл өйткені тарихи тақырыптағы спектакль. Тарих пәнінің мұғалімі ретінде сіздің де белсенді қатысуыңызды сұраймын. Мен онсыз да сіздің сұрауыңыз бойынша көркемдік жетекші іздеп жатырмын. Рахмет. Тағы 11-а. 11-а? Иә. Аңсар Байсын, Байбекұлы. Иә. Көркемдік жетекші мәселесі қалай? Красава! Прикин, светофордан өтіп келе жатсам, менттердің өз жол көрді. Енді мамаштан жол көрмеген. Тұр, тұрыңдар бұлар. Мұнда не болып жатыр? Сол баяғы омбыра ма? Мәжібай, сенің есің дұрыс бе? Мұна машинан алып кеткенің дәкең біле ме? Көй, асырағы көрші. Не болып сөйші? Менің әкемнің күзет компаниясы бар екен білесі ба? Мен так что любой машинаны рұқсатсыз ақ мүмкін деп ойлаймын. Әй, Мәжбай! Тоқтатшы мынау шуылдатпай! Алып кет мына машинаны бұл жерден! Бол тез! Сендер неғып тұрсыңдар? Қоңырау бағана соғылды ғой! Неге тұрсыңдар? Жүріңдер бұл тез! Сабақтарыңа бармайсыңдар ма? Көрмеге жиналғандай тұрыстарын қарашы мыналарды! Әлі сен жауап бересің бұл үшін маған. Сенің ата анаңмен де сөйлесем мен әлі. Гүлнарочка, сәлем. Сәлем. Қаланың бір басынан екінші басына дейін ат терлетіп келетіндей ол соншама қандай жаңалық? Жоқ, керек емес. Капучино. Ляска, сен Медеудегі жұмбақ өлім фильміне басты рөлге өттің. Міне, сценарий жұма күні студияда болу керексің. Гүлнарочка, рахмет саған. Бірақ мен алдағы бір екі айда киноға түспеймін деп айтып едім ғой. Неге? Мен бір элиталық мектепте қойылым қоям. Жұмысың ба? Қайдағы мектеп? Кешіріңіз. Сіз Ләззат Омаровасыз ғой. Не? Біз қыз бұл мекен, сізді сондай жақсы көреміз. Бір селфи жасасақ бола ма? Әрине. Ой, рахмет. Қазір. Күшті. Рахмет, үлкен. Рахмет. Оқасы жоқ. Саған не болып жүр? Біресе әйелі бар еркекпен жүресің. Біресе тергеушінің телефон нөмірін сұратасың. Жанында соншама крутой жігіттер бар. Не болды? Мен ешкіммен жүрген жоқпын. Махаббат мәселесі мені қызықтырмайды. Окей, your home task for today was London and the eat for most places. Апай, сіз бізден домашық сұрайтыңыз, біз білген жоқпыз. Білмеген жеріңіз қалай? Солай? Бұрынғы ағылшын мұғалімі бізге үй тапсырмасын бермейтін? Иә. Тіпті тақтаға шығармайды? Иә. Олай болуы мүмкін емес. Сонда сіздерге балды қалай қойып жүрді? Прескурантқа сәйкес. Мысалы, сізде 12 ол қаншада? Мәжібаев, ұят қайда? Сая Әділбек қызы, абыройлы ұстаз. Зейнетке кеткен адам жайында олай айту әдепсіздік. Зейнетке шыққан коррупционер. Габдулина, can you continue, please? Оқыған жоқпын. Неге? Өйткені қызық емес. Я, как будто бір...
100 жыл бұрын жазылған сияқты. Апай, сіз өзіңіз өміріңізде бір рет болса да Лондонда болып көрдіңіз бе? Әзірге болғам жоқ. Ал мен онда 3 рет болғам. Білесіз бе, Лондон нағыз тусовканың қаласы. Сіздің да тікке тұрғыз кітаптарыңызға қарағанда, Old Street, Хокстан әлде қайда. Тамаус. Самира, Лондонды бейресми жағынан білгеніңе қуаныштымын. Бірақ сіздер мектеп бағдарламасын оқу керексіздер. Сонда сіз өміріңізде ешқашан Англияда болмай тұрып, бізге еш ағылшын тілінен сабақ бересіз бе? Мен тілді университетте оқығанмын. Апай, Англияда сіздің қазақи ағылшыңызбен сөйлейтініне сенімсіз бе? Чао, бамбино! Сізге не болды? Іштеңе. Сіз жанасыз ғой. Ағылшын тілінің жаңа мұғалімі. Иә, бірақ мен нашар педагог сияқтым. Сіздің жақсы педагог екеніңізге күмәнім жоқ. Мүмкін тәжірибеңіз аздау шығар. Сонымен не болды? Сабақты өткізбей шығып кеттім. Қай сынып? 11-а. Түсінікті. Жанна, сіз бар күшіңізді жинап, сабақты жалғастырыңыз. Егер қазірді мінезіңізді көрсетпесеңіз, олар басыңызға шыға болады. Жарайды, бірақ мен 5 минут есімді жиып алайын. Иә, әрине. Мұғалімдер бөлімісіне барайық. Жарайды. Сонымен? Кешіріңіз. Ләззат Ілияс қызы, сізбен танысу мен үшін үлкен құрмет. Ләззат дей беріңіз. Сіз соншалықты атап даңқыңызға қарамай өте қарапайым екенсіз. Жақсы, сонымен қойылым мәселесі не болатын болды? Қойылым мәселесі біздің мектептің бір оқушысының әкесі Асхат Ерланұлы маған хабарласты. Өте құрметті азамат. Және мектебіміздің демеушісі. Сол кісі сізді ұсынды, көмектесуге дайын деді. Жақсы, онда тамаша. Мен дереу кірісуге дайынмын. Иә. Жүріңіз. Сондықтан олармен қаталырақ болу керек. Сіз маған көп пайдалы нәрсе еттіңіз. Келіңіз. Еділ, Асқарлы, осында болғаның жақсы болды. Міне менің тосын сыйым. Біздің драма үйірмеміздің жаңа көркемдік жетекшісі Ләззат Омарова. Сәлеметсіздер ма. Танысқаныма қуаныштым. Еділ. Ләззат Омарова? Иә. Жанна Сәбитқызы, қоңырау соғылды ғой, сіздің сабағыңыз бар емес пе? Кешіріңіз, Аңсар Байбекұлы. Сіз де жұлдызды мектеп үйірмесі қызықтырғаны мен таңғалдырып тұр. Неге олай дейсіз? Мен үшін бұл өте қызық жоба. Едеке, сен күмәнданып тұр екен деп біздің қонағымыз рет шықпап жүрмесің. Кешіріңіз, жақсы. Ертең сағат 10-да келіңіз, драма үйірмесінің оқушыларыңыз таныстырамын. Жақсы, ертеңге дейін. Сау болыңыз. Сау болыңыз. Жақсы, мен сізді шығарып салайын. Шығарып салмай қойыңыз, өзім бара берем. Неге Омарова? Ол режиссер емес, көркемдік жетекші емес, актриса ғой. Былай ғой. Омарованың кандидатурасын бізге Асхат Бектұров ұсынды. Енді түсінікті шығар. Енді түсінікті. Егер біз осы байқаудан бірінші орын алатын болсақ, Бектұров біздің мектепке теннис алаңын салып берем деді. Едеке, мұна Ләззат, қарасаң көз тоятын сұлу емес па? Жақсы, жарай. Бала, Еділ, кел тамағыңды іш. Рахмет, мама. Бүгін жұмысқа ертерек баруым керек. Барыңды киіп алыпсың ғой. Не, бүгін мектепте мереке ма? Жоқ, әшейін. Көңілгенім жақсы. Жоқ. Таңғы асты тастауға болмайды. Жүр, тамағыңды іш. Жоқ.
әтерді бұрқыратқаныңа қарағанда. Сүр бойдақтықпен қоштасайын дегесін ғой дейма. Ой, мам, сіз бәрін әкеліп үйрене кетіресіз. Енді қайтеп. Менің де мына ел сияқты келін түсіріп, немере сүйгім келеді. Қанша жасымның қалғанын кім біледі? Ну, как я понял, смотри, нормально все. Ләззат Ілияс қызы, мектептің драма үйірмесі осы. Достар, назар аударыңыздар, менің сіздерге айтар жақсы жаңалығым бар. Біздің мектептің театрына өркемдік жетекші келді. Жетекшінің не керек бар? Онсыз да өзіміздің нормально жүрген едік қой. Танымал актриса Ләззат Омарова. Сәлеметсіздер ме, балалар. Мен әрқайсыларыңызбен жеке танысып, қойылымға басты кейіпкерлерді ойнауға іріктейін деп едім. Біз не іріктейтін деп, отарда қойымыз ба? Ибрай, сен онсыз да мектептен шығып кеткелі жүрсің. Спектакльге қатысқаның өзіне дұрыс болар. Мен бірінші болайыншы? Иә. Динара Жүзбекова, 16 жастамын, 11-ші асыны. Қойылымға мен алыңыз, мен бұрыннан актриса болғым келеді. Аха, сен бірінші бұл туралы ата-анаңа айтып көрсей. Жақсы, рахмет. Сіздің кезегіңіз. Мәжібаев төлеген. Құлшынысыңыз басылып қалды ғой. Сіздің актер болғыңыз келмей ме? Болғым келмейді. Онда үйірмеден істеп жүрсіз. Динара болмаса, мен баяды тайып тұратын едім. Бұған да бас көз болу керек қой. Түсінікті. Сіз? Мен. Мен Сара Нұрғалиева, 11-ші басым. Сіздің актер болуыңыз келмейді. Аңыз лақты жүріңіз. Сіздің есіміңіз кім? Бекметов Руслан. Бірақ бірден айтайын, мен жылап сықтайтын рөлдерді ойнамайым. Жақсы, оны ескерейін. Ал жаныңызда отырған сұлу қыздың есімі кім? Давай, Звезда. Самира Габдуллина. Рамазан Ибраев. Айтпақшы, мен есі сақтау қабілетім нашар. Сондықтан рөлдерді жаттамайым. Түсініктім. Сіз? Лаура Бақбергенова, 11-ші асыны. Қойылымда ойнайтын балалардың списігін анықтадым. Яғни қыздардан ол Динара мен Самира. Екі қыз жігіттерден Руслан мен Рамазан. Сосын анау Динараның жігітінің есімін ұмытып тұрмын. А, кім ғой? Төлеген. Біздің атақты үштік. Мәжібаев, Бекметов, Ибраев. Олар мен сізге қиын болады. Қойыңыз. Қасқыр мен шығар, жеп қоймас. Жемейді ғой, бірақ... Енді біраз шүйкеңіз тоздыру әбден мүмкін. Бесеуінің ішінде театрға құлшыныс бар негіз Динара ғана. Ол қалғандары өз бетімен кеткен әдепсіз балалар. Самирада ма? Самирада. Ол әбден өзіне сеніп қалғаныңыз. Бірақ оқу озаты. Ағылшын университетіне түскісі келеді. Сол себепті репетицияға келуі мүмкін. Мектеп жұмыстарына араласқан үшін мақтау қағаздары керек болуы мүмкін. Оқу түскенде бағаланады екен. Түсінікті. Ал ұлдар ше? Ұлдардан Руслан келуі мүмкін. Өйткені ОБТ кезінде қоғамдық шараларға қатысқан ескерілетін сол керек. Төлеген мен Рамазан қыздар үшін келеді. Жалпы бұлар дәулет топтасына шыққан балалар, әбден ойларын егеністе бүйреп қалған. Сондықтан біраз проблемаларға дайын болыңыз. Мен олардан қорықпайым. Еділі уайымдамаңыз, бәрі де жақсы болады. Бірақ қолдағаныңыз үшін үлкен рахмет сізге. Әлі, сабай. Тез, тез, тез.
Неге кешігеміз? Айлен қайсар қызы. Отырыңыздар. Сабағыңызды екі минутқа бөлуге бола ма? Әрине. Іріктеудің екінші туры ма не? Жоқ. Қойылымға қатысатын балалардың тізімін анықтадым. Төлеген құттықтаймын. Сен сол тізімде барсың. Ал мен ше? Динара мен Самира, Руслан мен Рамазан. Құтты болсын. Аха, бұл бесеуін әдейі бізге сабаққа мешать етпеу үшін таңдап алған ғой. Егер бақылау жұмысының орнына болса, мен қарсы емеспін. Бұл біздің бұрынғы сыныптасымыз Салтанат қой. Ол өз-өзіне қол жұмсап, қайтыс болған. Алло. Алло. Да, мам, не болды. Руслан, қашан келесің? Білмеймін, мен де репетиция олады ачы. Мен қазір нотариусқа кетуім керек. Қасым өйде кілтін ұмытып кетті. Қаз келсе кіре алмай қалады ғой. Нотариусқа? Не үшін? Сен мен таңертең тыңдаған жоқсың ба? Мен көлікті сатуға қойдым дедім. Сатып алушылар хабарласып жатыр. Қазір құжаттарға барып қол қойым керек. Мам, ол папа машинасы ғой. Енді қайтейін. Күзетіп отырайын ба? Біз оның көлігін қарауылдап отқан кезде кредиторлар келіп үйімізді алып қоймай ма? Баған, бізге бір тиында қалдырып қашып кеткен жоқ па? Мах, жарайды, қаршы, ладно. Тез кел үйге. Иә. Сен Руслансың ғой. Костюмдерді киіп кіргізуге көмектесші. Айттым ғой саған. Қалай балалар? Жиналдыңдар ма? Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе, мұнда қоя сал. Апай, біз қандай спектакльге дайындаламыз? Әбілхайыр мен Бопай ханымның махаббат тарихы туралы. Олардың кім екенін білетін шығарсыңдар. Иә. Айтқан тарих сабағында. Негізі бар ғой. 300 жыл бұрын оқиға түк те қызықтырмайды екен мен. Ақыр махаббат туралы мұжың екен, мен қатыспаймын. Руслан, бекер бетіп қабылдайсың. Мәселе мұжымада емес. Мәселе жаныңа жақын адамыңды тауып, өз махаббатың үшін күресе білуді көрсететін спектакль. Оның қай жер тарихи сонда? Ауылдан келген қарапайым сұлу қыз, ханның әйелі ғана болып қоймай, хандықты басқаруда данышпан кеңесші, халықаралық қарым-қатынастардың кемеңгері бола алған. Егер Әбілхайыр хан Бопай ханымға ғашық болмаған кезде, хандықтың тарихы қалай боларын кім білсін? Бопай ханның әйелі болған кезде сендермен жас деді. Қыздар қалай? Кім киіп көргісі келеді? Қандай әдемі? Мұны театрдан алып келдіңіз ба? Иә. Yeah. Бопайдың рөлін өзім сомдаймын. Неге сен? Неге мен емес? Сен 300 жыл бұрын өтіп кеткен нәрсе қызықтырмайды ғой. Жапшы аузыңды. Жапсаң жапшы. Қыздар, қойыңдар. Рөлдер де, костюмдер де бәріңе де жетеді. Балалар, ертеңге сендерге тапсырмам. Кейіпкерлер жөнінде ғаламтордан не табасыңдар, соның бәрін оқып келіңдер. Ертең рөлдеріңді таратам. Жақсы болыңыз. Сау бол. Сау болыңыз. Сау болыңыз. Поки-поки, апай. Еділ, тоқтай тұрыңызшы. Ләззат, спектакль бойынша алғашқы кездесулеріңіз қалай өтті? Бәрі жақсы. Тек қыздар рөлге таласам деп төбелесіп қала жаздады. Жақсы дейсіз бе? Бұл жақсы белгі ғой. Яғни балалар спектакльге бей-жай қарамайды деген сөз. Ләззат, сіз оларды жақсы білмейсіз. Мен бұл мектепте істегеніме 10 жыл болды. Сіз басыңызды тәуекелге тігіп жүрсіз.
Ендеше бірге барып кофе ішсек қайтеді. Менің актерларым жайында көбірек айтып берсеңіз, мен сізге риза болар едім. Оның үстіне біз әріптеспіз ғой. Бір-бірімізді жақынырақ танысақ, дұрыс болар еді. Жақсы. Жақын жерде кафе бар, сонда барайық. Жүріңіз. Мам, пап, бірден айтайын ба? Бізде мектепте спектакль қойып жатыр. Ал мен главный рөлді ойнаймын. Жарайсың ба, Алпан? Ал біздің көркемдік жетекші кім екенін білесіңдер ме? Ләззат Омарованың өзі. Ләззат Омарова жақсы ғой. Самира, бөлмеңе барып сабағын қара. Классно. Білесіңдер ме? Біздің осындай тату тәтті отбасы болғанымызға өте қатты қуаныштымын. Он бірінші А сыныбы өте ерекше. Әбден ақшаның буына мас болған балалар. Біздің оқушылардың бұзақылық жасап, полицияға неше рет түскен директорын сұрасаңыз болады. Бірақ ол балалардың ата-аналары бар ғой. Ата-анасы? Оларға бәрібір. Кез келген проблеманы ақшамен шешіп үйренген. Тіпті балалардың азғындап бара жатқан байқамайды. Әлгі қайтыс болған қыз. Ол да сонда ме еді? Салтанат, айт болуға ма? Иә. Бұл өте ауыр жағдай. Салтанат жақсы көретін оқушылардың бірі болатын. Өте жақсы қыз еді. Бірақ қайтыс боларынан жарты жыл бұрын мінезі қатты өзгерді. Оқуын ашарлап, тұйықталып кетті. Соның себептерін білуге тырыспадыңыз ба? Мен сөйлесіп көрмек болдым. Тіпті мектеп психологына да апарайын деп едім. Бірақ ол мені қашқақтай бастады. Осындай ауыр, қорқынышты қадамға итермелеген бір нәрсе болып тұр ғой. Соның себеп-салдарын білуге болмас па еді? Мен жай ғана мұғаліммін ғой. Егер қайта-қайта мазалай берсем, оның әкесі мені сотқа беруі мүмкін еді. Аяғы осындай болатын, өзім де білген жоқ. Жалпы бүгін ауа райы керемет болып тұрған сияқты. Иә, салқындау болып тұр. Иә, сонда да керемет. Жақсы, осы жерден мен солға кетемін. Шығарып салуға рұқсат етіңіз? Жоқ, қажет жоқ. Мен жетіп қалдым. Сіздің әңгімеңіз үшін, жаңа жердегі қолдауыңыз үшін үлкен рахмет. Сізге көмегім тегеніне өте қуаныштымын. Сұрақтарыңыз болып жатса, кез келген уақытта хабарласа беріңіз. Иә, міндетті түрде. Көріскенше. Жақсы, сау болыңыз.